Şabıt tüzdü menin avlaq, balkonumda ğana kımmın. Tura mılgı yüleğn avlap, kuşağında kara tünnün. Bül kalanın lezde jadım, köşüredi mın mın tüsün. Köşed onay kezgen ağın, tonşıqtırgan kızgül küsün. Türtör meni mazdap gelip, yuqastardın kerüveni, bärin tizip jazbaq bolıp, kara kalam ediredi. Nöpür oylar kelgen men, jaraspaydı köngül tasqan, sol uyqastar kerüveni men, jarar edim men uyqassam. Jıldız gökten bal aşadı, sol jıldızga samğay darman, jassaŋşı dep jel aşadı, kitabımdı tolmay qalğan. Bolsa dağı, bol mausum bap, küyde emespin küytülerdey, Almatıda tuğan şumak, Astanada uyqı bermey, ər öñimde tüs körem men. Demegende nazik şıdam, akbarakka tüspegen men, jügeme jır jazıp şıgan. Kuşağında kara tünnün, tura mılgı yöleğn aulap, balkonumda ğan aqımmın, şabıt tüzde menen aulaq. Armısızlar, hürmetli tıñdarman, hürmetli ädebiyet portalının körermendere, bugünkü kün ertengi tarih, ötken günde belgi bar deymiz. Bugünkü ädebiyet portalının bir surettin tarihi айдарында қонақта ақын дарын мемлекеттік жастар сыйлығының серпер сыйлықтарының иегері Олжас Қасым. Қош келдіңіз. Қош көрдік. Ал енді Олжеке бүгінгі бағдарламамыздың тақырыбының өзі айтып тұрғандай бір суреттің тарихы бүгінгі біздің бағдарламамызға әкелген белгілі қаламгермен түскен суретіңіздің алдымен тарихымен бөлісе отырсаңыз, қандай сурет әкелдіңіз, қай жылы түсіп едіңіз? Бұл сурет белгілі қаламгер, ақын, түркі дүниесіне танымал Олжас Сүлейменов ағамызбен түскен сурет еді. Осы фотосурет елордамызда өткен Тұрсын Жұртбаевтың кітаптарының таныстырылымында сол кеште түсірілген болатын. Осы суретті белгілі қаламгер Талғат Кеңесбаев ағамыз түсірген. Бұл да бір өміріміздегі бір жарқын сәттердің көрінісі деп ойлаймын. Енді Олжас ағамызбен өзінің атында Олжас аттас жалпы осы есімнің қойылуына Олжас ағамыздың байланысы бар ма? Әлбетте байланысы бар. Олжас Сүлейменов мына Семейдегі сынақ полигоны сол ашық сынақ полигоны болып жатқан кезде сол халықты аждахадан құтқару үшін нәубеттен құтқару үшін Семей-Невада қозғалысы құрғаны белгілі. Сол Семей-Невада қозғалысы бойынша халықпен кездесу үшін сол Шыңғыстау өлкесіне Абай ауданына келеді сапармен. Сол кезде халық жиналып, халық нөпір тілегін айтып, сол жерде аңсар арманын сол Олжас ағамызбен бірге бөліскен екен. Сол тарихи мезетте бізді дүние есігін ашып жатқанбыз. Сол Абай ауданында. 89 жылы болатын. Сол 89 жылы сол Олжас ағамыз келген мезетте туған балалардың барлығының есімін Олжас деп қойған екен. Олжас ағамыздың аты не? Олжастай болсын, осы Олжас сияқты жаңа қоғам қайраткері болсын деген тілекпен сол жерде туған нәрестелердің бәріне Олжас есімін берген. Әрине сол ағамыздың өзіндей болмасақ та соған ұқсап бағуға тырысамыз енді. Ал Олжас ағаның жалпы таныстығын, ол кісінің шығармашылығымен таныстығын қай кезден басталды? Олжас Сүлейменовтің шығармашылығымен таныстығымыз сол мектеп оқып жүрген кезде басталды. Сол 6-7 сыныптарда Олжас ағамыздың әлі есімде Арғымақтар деген өлеңі Қадыр Мырзалиевтің аудармасымен оқулықтарда жүретін. Сол кезде ең алғаш далағандай, даладағы атқандай, нөсер шөпке белшесінен батқандай құйғытсам бір тала қала болады ау көз алдымда аунап бара жатқандай деп есте сақталып қапты.
Сол да сағамыздың шығармашылығымен сол жерде таныстық. Кейін үйде Азия деген кітабы болды, үлкен кітап болатын. Сол Азия кітабын көтереміз деп талай рет дейді. Құлағым болатынбыз кішкентай баламыз. Өз салмақты кітап болатын. Кейін бұл неге салмақты кітап деп кейін бір есеге келе ақтарсақ, шынымен де бұның ішінде кәдімгі ұлтқа пайдалы ya Türk'ü dünyasını, olsa Türk'ü dünyasının kazırga alıp imperiyalardan diye dizesin baskan, solardan mısın baskan gösterdin, böyle köyün, sol Türk'ü dünyasının mertebesini ayıraktaydın, ülkenin en büyükün, kıyım bar, olca sağımızdan en büyüklerimin tol olarak tanısatın sätti jetti. Bu endi Aziya kitabı öz tağdırı da Штырман ғой жаңағы кезінде кітапханалардан алып өртетіліп, сол кейіне қайтадан ақталып осы кітап жарыққа шықты және тарихи маңызының өзі осы кітаптың тағдырынан көрініп тұрған сияқты. Сондықтан Олжас ағамыздың есімін алған қаншама жастар бар елімізде. Олжас аға өзіңді біледі ғой жалпы қаламгер ретінде өзіңнің осы Олжас аға жөнінде жазған мақалаң да бар ау деймін ұмытпасам. Олжас аға туралы әредік жазып жүреміз. Енді ол кісімен қоян қолтық араласам деп айта алмаймын, бірақ ол кісі бізді біледі, өйткені сол суретке түсерден бір жыл бұрын Олжас аға сол бұқаралық ақпарат құралдарында бір үлкен пікір берген болатын. Оның алдында енді жаңағы Семей қаласына келген кезде Олжас ағамен тағы да бір жолыққанымыз бар. Әр едік енді бір көріп тұратынбыз жолығып. Сол Олжас ағамыз 2016 жылы Алматыда ұлттық кітапханада қазақ әдебиеті мен мәдениетіне қатысты заң жобасын талқылануы болды. Бұл жерде зиялы қауым, сосын мына біздің билік өкілдері, парламент депутаттары қатысқан үлкен жиын өтті. Сол жиында Олжас Сүлейменов сөз сөйлеген болатын. Ол енді ол пікірге себепкер болған менің қаламақ туралы айтқан қысқаша бір пікірім еді. Мен ол жерде осы тұңғыш кітабымның жалын баспасынан мемлекеттік тапсырыспен шыққаны туралы айттым. Алайда 5 баспа табақ кітаптың әр баспа табағына 5000-нан берілді. Сол 25000 қаламақ алдық. Сол 25000 қаламақыны жаңағы сол қаламақының ақшасын беріп, оның үстіне тағы да өз қалтамыздан ақша қосып, сол 200 данасын сатып алғанымды және сол жас жазушылардың жалпы қаламгерлердің қазіргі әлеуметтік жағдайы, ахуалы, қаламақы мәселесінің төмендігі туралы сөз қозғаған едік. Сол жерде Олжас Сүлейменов те отырды. Ертеңінде бүкіл бұқаралық ақпарат құралдарына ол кісінің пікірі шықты. Онда Олжас Сүлейменовтің біз жас олжастарға кейінгі олжастарға тұқ қалдырмаппыз деп айтқан пікірі бар. Ол кісі айтады, мен 25 жыл осы тәуелсіздіктің 25 жылдық тарихында дейді, бірде бір рет тәуелсіз Қазақстаннан қаламақ алып көрмеппін дейді. Мен тәуелсіз Қазақстан аталғаннан бері бірде бір рет қаламақ алып көрмеппін дейді. Мен енді басқа қызметтерде жүрдім дейді. Сол қызметтерім үшін ақы алдым дейді. Қомақты ақша алдым, бірақ жаңағы өзімнің жаңағы төл туындыларыма ешқандай мемлекеттің тарапынан ақша төленбеді деп сол жерде ол кісіде қазіргі қиындықтар туралы айтады. Сол ағамыздың пікірінен кейін ағамыздың пікірінен кейін араға 2 жыл салып мына министрлік ақпарат және
Қоғамдық даму министрлігі бар, мәдениет министрлігі бағдарлама шығарып, қазір жазушылардың қаламақысы аз да болса көтерілді. Қазір мемлекеттік сатып алу бағдарламасы бойынша бір қаламгердің шығармасына, мысалы бір баспа табағына 150 мың теңгеден беретін сонда бағдарлама жасалып әзірленді. Енді ол қазір бірте-бірте қаламгерлердің әлеуметтік жағдайының жақсаруына әсер етіп жатыр деп ойлаймын. Демек сол бір айтқан пікіріңіздің қаншалықты бір қоғамдық өзекті мәселенің көтерілуіне, соның жаңағы іске асуына себеп болды дейсіз ғой? Себеп болды. Сол жаңағы Олжас Сүлейменовпен түскен сурет, сол араға бір жыл салғаннан кейін, араға бір жыл салып сол жолыққан кезде Олжас Сүлейменов сол кезде жаңағы ол бір жыл бұрынғы жиындағы сәтті есіне алып сол жерде суретке түсердің алдында сөйтіп айтты. Суретке өзіңіз ұсыныс жасадыңыз ба? Жоқ. Ол жерде Олжас Сүлейменовке амандасуға бардық сол жерде. Жанымызда Есбол Нұрахмет болды ау деймін. Сол кезде Талғат Кеңесбаев ағамыз айтты. Суретке түсіңдер, мен суретке түсірейін деп. Оны да құнттамаппыз негізі. Талғат ағаларымыз болмаса, бұл суретте сақталмаушы еді. Негізі біздің бір кемшілігіміз қазіргі ағаларымызға жақын жуықтап жүре бермейміз. Енді бұрынырақта Тұрсын ағамыздың ана бейнет сусынын оқып отырсаң, Ғапыл Қайырбековтің Алыста жақын жағалаулар деген кітаптарын оқып отырсаң, олардың сағынышын дейсіз ба? Үлкен ағалардың жанында жүріп, мысалы Ғапу Қайырбеков, Сырбай Мәуленов ағаларының жаңағы қолтығында жүріп, Есейгенін жаңағы кәдімгідей майын тамызып тұрып жазады. Қасым Аманжоловқа Сырбай Мәуленовтің апарып таныстырғанын, оның өзі бір естелікке айналғанын бір көркем тілмен келістіріп жазады. Сондай естеліктер де адамның есеюіне, санасының өсуіне, жалпы өмір тануына әсер етеді ғой естеліктерде. Сондықтан осындай өзіміздің жақсы ағаларымыздың жанында жүруге, соларға ұқсауға тырысуымыз керек деп ойлаймын, және басқа да замандастарыма соны айтқым келеді. Ал неге алыстап кеттіңіздер ағалардан? Бүгінгі жалпы осы буынға қойылатын сұрақ шығар мүмкін. Әлде мына технологияның дамып әлеуметтік желінің араласып тұрғаннан ба, осы жалпы сол кісілердің естелігін оқып отырғанда жаңа ғафулардың, тіпті жүрсін ағалардың ағалар жөніндегі жазғандарын оқып отырып қайран қаласың шын мәнінде, өзі қасында жүргендей әрбір сәтін және көркемдеп жаңа жазған кезде сондай байланыс бүгінде шын мәнінде біз көп көре бермейміз. Анда санда болмаса тіпті ағалардың өзін әрегідік бір көріп тұратын сияқтымыз. Осыған не себеп деп ойлайсыз? Қазіргі уақытта енді мына технократиялық заман болды ғой. Сол заман смартфондар бар, жаңа технологиялар бар. Бұлар адамның негізі сағынышын арттырмайды, қайта керісінше сағынышыңды басатын сияқты. Өйткені көз алдыңда жаңа суретін көресің, жаңа теледидардан да көрініп жатады, интернеттен ашып қалсаң сол суреттер жүреді. Бейнелері, қасында жүрген сияқты дейсің. Сол қасында жүрген сияқты сондай бір сезім пайда болады да. Сол сағынышың басылып қалатын сияқты. Виртуалды әлемде жүресіз дейсің. Иә, виртуалды әлем. Мына қазіргі жағдай тіпті енді бұл жаңа онлайн өмірдің маңызын арттыра түскен сияқты. Сондықтан енді ол кезде енді бұндай жаңа технологиялық жаңалықтар болмағаннан кейін де адам бірін-бірі жаңа сағынып, қауышқысы келіп, бір-бірін іздеген сияқты. Одан кейін тағы бір екінші мәселесі бар. Бізде енді бір жасықтық бар сияқты. Және ағаларымыздың маңайына барсақ, жаңа бетімізді қайтарып тастайтын сияқты сондай бір. Біз әлі олармен жаңағы осындай дәрежеде
сөйлес аламыз ба деген сияқты бір қорқыныш та бар. Сосын қазір жұмыстан да көп босай алмайсың. Бірақ дегенмен де енді сәтін тапсаң барып жолығып ағалардың ақыл кеңесін алуға болады ғой. Бірақ сол бір жасықтық немесе ұяңдық осы біздің буында бар сияқты. Және де қолыңнан ұстап алақаныңнан алақан маңдайыңнан алақанның жылуын өткізетін ағаларымыз да азайып кеткен сияқты ма? Қадыр ағамыздың аудармасынан нені байқайсыз? Олжас әлемін қазақ әдебиетіне қаншалықты жеткізді деп есептейсіз? Қадыр аға Олжас Сүлейменовті қазақ аудиториясына белгілі бір дәрежеде жеткізді және жеткізе алды деп айтуға болады. Олжас Сүлейменовті сол қазақша қазақ тіліндегі тәржімесі жалпы әдеби ортаға да жалпы қоғамға да өтімді болды. Оны енді оқулықтардан да кезінде оқыдық, кейін көркем әдебиеттерден де зерделеп байқап жүрміз. Дегенмен мен өзім ойлаймын, негізі аударма үлкен өнер, бекзада өнер дейміз. Аудармада тәржімаші емес, сол түпнұсқаның иесі, авторы. Сол бірінші кезекте болу керек негізі. Сол көріну керек дейсіз. Сол бірінші кезекте көріну керек та, тәржімаші соны өз дәрежесінде көрсету керек. Ана түпнұсқа авторы жарқырай ашылып, өзі 100% жаңағы шығармашылығы көрініп тұру керек. Ал енді тәржіма жасайтын адам соны белгілі бір дәрежеде сол адамның дәл сол айнаға тесіз қазақ тіліндегі көшірмесін жасау керек қой. Ал бұл жерде біз жаңағы шеберлік жағынан Қадыр ағаны мойындаймыз, бірақ Қадыр ағамыз өзін қосып жіберген сияқты. Жаңа айтқыштығы соның бәрі қосып кетеді өлеңде. Аудармаймыз Қадыр ағаның өлеңдері сияқты көрінеді. Қадыр ағаның өлеңдерін оқып отырған сияқты боласың. Құйғытсан бір дала қала болады ау, көз алдыңда аунап бара жатқандай дегенде, мысалы Қадыр ағаның кәдімгі боямасы, қолтаңбасы ғой. Сондықтан мен өзім буыныма да айтып жүремін. Негіз адам бірінші аудармашы өзін емес, сол жаңа түпнұсқаның авторын көрсету керек. Сол енді аударманың талабы да сол негіз. Енді жаңа ағалар жайлы айтып жатсыз ғой. Кейде осы қарым қатынасымыздың алшақ болуынан тіпті бұрынғыдай естеліктерді оқып отырғанда, бұрынғы ақындардың ағаларымен араластығын, жақындығын оқып отырғанда сүйініп қарап отырып, соған сүйініп шіркін қазір неге мұндай емес деп жатамыз ғой. Бірақ бұл жақта, бұл жерде екі жақтан да дүние бар деп айтсам, мысалы технократтық қоғамдағы байланыстың мүмкін бірге жүргендей болып көрінуі, екіншіден кейбір ағаларымыздың да бауырына басып сүйіп жақын тарта қоймайтындығын да тілге тиек етіп жатсыз. Дегенмен осы жастардың ортасында жастардың шығармашылығын насихаттауға, тіпті солармен бірдей құрдасындай араласып, хабарласып, өзі пікірін айтып жүретін бір жанашыр адам болса, Аманхан ағамыз болатын. Осы Аманхан ағамен таныстығыңыз жайлы, осы суреттің тарихы жайлы айтып отырсаңыз. Бұл сурет енді 2011 жылы болу керек. Қазақ ұлттық университетінде өткен кештің бірінде түсірілген. Бұл жерде енді Кәкен Хамзин ағамыз бар, Мұрат Шаймаран, Алматы Сәділ, Ақберен Елгезек сияқты ағаларымыз болды. Солардың ішінде жарқырап Аманхан ағамыз да келген болатын. Бұл енді біздің тұңғыш жыр жинағымыз шығып, соның таныстырылымы өткен болатын. Қазақ ұлттық университетінде сол жерде Аманхан ағамыз келіп, өзінің тілектестігін білдірген болатын. Жаңа айтып отырмыз, сол Қадыр аға туралы айтып өттік қой. Сол кезде сол бірінші кітабымда сол Қадыр ағаға еліктеген өлеңдерде болатын, соны
Ama kanağa aytatın. So, Kadır'dan jañağı äseri o kısının tapkır aytkıştığı bar eken. Bırak jañağı eliktegi soluktaudan ötüp özüñdi tap degen sıyaktı. Özünün akıldarın aytıp öttü. Jalpı jazuşlar odağına da barıp jürdük. So kezde de aman kanağamız aldımızdan şıkıp osunday öleñimdi okudum. Mına jeri jaksı eken. Mına bir jerin tağı bir karap şıkasın au deyim dep özünün pikirin aytıp oturatın. Biz endi sol aman kanağanın janaşırlığın sol kezinde jetkilikte derecede bir bağlay almadık pa dep de oylayım men. Ол кісі жалпы мен емес, менің бұрындағы көптеген қыз жігіттерге өздеріне телефон шалып тұрып, жаңағы топтама өлеңдерін көрсе де, бір 4-5 өлеңі мерзімді басылымдарға жарияланса бітті, жаңағы қоңырау шалып, соған өзінің әсерін айтып жататын. Семейдегі көптеген аға бауырлар бар, олар да Aman Kanağanın ahbatasını alıp, jiyi söylesip duratın, Almattağı jäne baska da öñirlerdegi balaların bärine Aman Kanağa özünün tilektestigin bildirdi. Sol kez aytatın, sen bir jañaşıldıkka talpınasın, bırak jañalık jasaymın dep, özlerinin toprağlarından tamırlarında ajıratıp almaŋdar dep. Kanday öden jazsan da onun her jağında kazaktın iyisi kazaktın boğumuz görünüp türülük dep. So kazirde bizdin osu jañaşılıkka talpınıp bizdin ulttık poeziyanı bir mensinkire bermeytin bir buğun kalıptasıp buğun payda boldu. Soğan osu aman kanağalarımız sıyaktı bir jaña Tayt dep solardı bir tezge salıp oturatınday bir ağalarımız kerek au dep oylayım. Endi ökünişke qaray Aman Khan ağamız ömirden ötüp ketti. Sonday artına burulup na keyingi tolqın qalay kele jatır eken dep solardın şığarmaçılığına bayıptı baga beretin ağalarımızdın birinin orını oysırap qaldı dep keyde bir кеудемиз бир өкүнүч тырнайды. Сондуктан жалпы осы биздин калыптасып келе жатуубузга осындай агалардын бир акылы, кеңеси абадай кажет жана де Аман Khan агабыз бул биздин тулгалык калыптасуубузга, өмүрдү таануубузга бир айрыкча асер эткен Ağanın biri boldı. Endi Aman Khan ağanın jañağı pikirin estip, öleñderiñizge özünün oyın aytıp, süytip oturatının aytıp atsız ğoy. Özüñiz kançalıkta mısalı gazet jurnaldan, internetten bolmasın jañağı äleumettik jelide okup jatsañız, pikir aytasız öleñderge, zamandaştarıñızga bolmasa, bawırlarıñızga degen sıyaqtı sın pikirler aytasız ba? Özümüzdiñ zamandaştarımızdıñ bir Şağırmaşılığın görgen kizde, öleñderini oqqanda, prozalık şağırmaların bir karap şıkkan kizde, qoñırau şalıp baylanısıp, bir pikirimizde aytu jağınan, bir ünsüzdük, bir beyğandık baykalat bizde. Sol kasiyetti, sol ördüstü jeñe almay kele jatırmız. Bul bizdin bir kemşiligimiz dep aytsak bolat. Meselen, bizdin aldıñğı buğın ağalarımızda sonday bir жақсы қасиет болды. Осы жерде анда Аман Khan аға айтқаннан бір еске түсіп отыр. Сатирик Үмбетбай Уайдинаға туралы мен дипломдық жұмыс жаздым. Сол кезде ағамен жақсы араласып кеттік. Бұл кісі өмірден өткенше маған телефон шалып тұрды. Айына бір рет немесе екі рет өзі айналайын қалың қалай не жазып жүрсің? Менің осындай шығармаларымды оқтың ба? Жаңағы мына ағаңның шығармасы шығыпты мына журналға. Осыны бір оқып шықсаң,
bir sağan paydalı bolar edi degen sıyaqtı. Mağın qoğra şalıp duratın. Bıraq endi janaşılıq berdi. İyi, janaşılıq pen bir riza bolatmız. Ökünçke qaray Ümitbay ağa jäne Amanxan ağa osunday kezde jäne qoğra şalıp söyleseyin, bir pikirleseyin dep jüremiz de sol quntamaymız. Süytip sol ağalarımızdan qalay köz alımızdan jılıstap ketip qalğan sol bayqamay da qaldıq. Sonuqtan bizdin mına osunday Әдебиет порталының бұл жобасы, бұл үлкен әрі жоба деп айталам. Кейінгі буыннан, жалпы біздің буыннан осындай жаңа бір суреттің тарихы сияқты үлкен жобаға бір естелік боларлық дүниенің кейін қалмауы да мүмкін. Өйткені біз шын мәнісінде сол ағаларымызбен байланысты bir yolga koya almay kele jatırmız. Amanxan ağa köterötün ädebiyettegi basit meseleler kanday edi misal? Sizin de sol dünyeler oyunuzda bar mı? Misal tıl, oy, nömi, sezim, ölöngdögü muzika deyitin dünye bolu kerek, ün bolu kerek de. Bu kısa aytatın. Ölengde tom bolu kerek deyit de. Tom degen anday kaptagan kalın tomdar emes. Tıl deyit. Tıl obraz сосын музыка дейді. Осы үшеуі қалыптасқан кезде шынайы поэзия болады дейді. Жаңағы әрбір ақынның өзінің жаңағы тілінің жаңағы бояуы төгіліп тұру керек дейді. Сол жаңағы бір ерекшелігі болады дейді. Екінші ол образды түрде сөйлеу керек дейді. Оған образға жаңағы өзінің айтатын ойын орап беру керек дейді. Үшінші музыка. Шынымен біздің мына көп деген ақын жазушыларымыз шетелге барған кезде байқаймыз. Шетелге барып келгеннен кейін айтады, сол шетелдік оқырмандар қазақтың поэзиясынан ең бірінші жаңа музыканы байқайды деген дейді. Соған таң қалсын білдіріп жатады дейді. Сондықтан бұны біз өзіміздің бір артықшылығымыз деп ойлауымыз керек. Қазір байқаймын, осы кейінгі буын осы музыкадан жаңа образды ойлау жүйесінен, тілден сол айырылып бара жатқандай. Жаңағы тақтық, сосын бір сұрғылт музыкасы жоқ бір жаңағы сұп-сұр өлеңдер қазір мінберлерде жүр. Баспасөз бетінде сондай сұп-сұр өлеңдер қаптап кетті. Сіздің ең осы кейінгі мысалы мүмкін кеше шығар, мүмкін бір апта бұрын шығар, сүйініп оқыған соңғы өлеңіңіз қандай? Кімнің өлеңін оқыдыңыз мысалы? Әлеуметтік желіден болмаса журналдан болмаса осы кейінгі уақытта мен сүйініп оқыған өлеңім мына Қарағандыдағы өзіміздің замандасымыз Жәнібек Әлиманның бір топтамасын өзінен сұрап алып оқыған. Сол кезде оның Жусан деген өлеңі болды. Мына Нұртөре Жүсіпке арналған өлеңі. Иә, иә. Сол Жусан деген өлеңі кәдімгі таза бір ақындық көңіл күйден туындаған өлең деп ойлаймын. Таза андай өлең, жақсы өлең ол жазылмай туады дейді ғой, сондай туған өлең екен. Ақынның жүрегінен төгіліп түскен өлең екен көрініп тұр. Жаңа өзінің кейбір кейбір шумақтары жаңа үш тармақтан тұрады, кейбіреуі төрт тармақтан. Жаңа ақын бір ағылда тегіл көңіл күйдің үстінде отырған кезде жаңа оның тармақтарын да санап отырмайтындай бір төгіліп түсетіндей сондай бір поэзия жасапты. Кәдімгі сенің жан дүниеңді астан кестен ететін өлең екен. Пікір білдірдіңіз ең соңында? Ең соңында айтады, сол жеріңді бер деп айт, ондай жеріңді бер деген сөз жаныңды бер деп естіледі деген сияқты сондай мәтінде келеді. Әзірше пікір білдірген жоқпын. Тек жүрегіңізге жыл тиген? Тек жүрегіме жыл қабылдадым. Бірақ жаңағы тағы да сол жаңағы біздің бойкүйездігіміз ғой деймін, сол әлі хабарласып айта алған жоқпын. Жалпы осы бүгінгі буынның енді ішіндегі өзіңіз қазір аға буынға қарай
ойысып бара жатсыздар ғой енді. Сіздің қатарларыңыз бірнеше жинағын шығарып, жаңа бір белестерге, жаңа бір поэзияның деңгейлеріне қарай бет алуда. Сіз енді өзіңіздің қатарластарыңызға қарасақ та, жалпы солардың ішінде экспериментке деуге бола ма, болмаса әдебиеттің әртүрлі, поэзияның әртүрлі жанрына ма жиі қалам сілтейтін, кейбір ұмытылып бара жатқан жанрларды толғап жазатыныңызды білеміз. Бұл мақсатты түрде ме, жоқ табиғи солай түсу ме сізде? Жаңағы мысалы эпиграммалар жазасыз, балладаны жазатыныңызды білеміз. Одан кейін жаңағы сатиралық өлеңді, болмаса балалар әдебиетіне жазып жатасыз. Осының бәрі мақсатты түрде шыға ма, жоқ соны бір шарттан, бұл табиғи күйде бір көріп қалғанда, сезініп қалғанда шығып туып жата ма осы дүниелер? Жалпы негізі егер мүмкіндігің келетін болса, осы әдебиеттегі барлық жанрға қалам сілтесең, ол енді өзің үшін де, жалпы әдебиет үшін де табыс болады, үлкен табыс болады дер едім. Бұл енді мен өзім жалпы поэзияда жаңағы бір атағы дүркіреп жүрген ақындардан қарағанда сол көп елеусіз қалып қалған, бірақ шығармашылығы сол ақындардың жаңағы шығармаларымен деңгейлес болатын сондай ақындарды өзім іздеп жүремін. Жаңағы елдің көзінен таса қалып қалған ақындарды аламда, соны әлеуметтік желілерге, болмаса мақала ретінде жазып сөйтіп көрсетуге тырысамын. Өйткені бір белгілі бір айналымнан шығып, айналымда жүрген ақындарды оқығаннан қарағанда және сондай әртүрлі мәнерде жазған ақындарды біздің жас буын оқып өссе, замандастарымыз ол әлдеқайда танымын арттыратын дүние болар еді деп ойлаймын. Ал енді өз басым жаңағы жанрларды мақсатты түрде дамытқым келді. Сосын соған құлаш ұрғандай болдым. Өйткені бұл жанр өліп қалатын болса, онда біздің әдебиеттің де жаңағы көсегесі көгермейді деп ойлаймын. Сондықтан жаңағы өзімнің мүмкіндігімнің жеткенше қазір мына балалар әдебиетіне қалам тартып жатырмын. Эпиграмма жанрында біраз еңбектендім. Әлде жазасыз ба эпиграмма? Әлде жазып жүрмін, иә. Өзі бір бір уақыттар болады. Бір уақытта мен бір жылата сол эпиграммаға кіріп кетемін, иә. Кіріп кетемін де, сол үндетіп қуалап бір жазған кезде екі топтама жазып тастаймын. Сол эпиграмманың сол әлемінде жүремін, иә. Бір кезде бір уақытта сол эпиграммаға өзім бір іштей дайын болмай тұрған сияқты боламын да, өлең жазып кетемін кейде. Кейде сол бір ойлар келген кезде сол балалар әдебиетіне қалам тартып кететін жағдайлар болады. Сондықтан енді адамның кейбір кездері деген сияқты сол көңілдің, иә, көңіл ауанына қарайсыз ғой. Иә, көңіл күй бәрін өзі реттеп тұрады. Көңіл күйге байланысты сол жанрларға қалам тартып отырамыз. Енді мен бір байқағаным, сонау Алпамыс Файзолла, сол Дүйсенәлі Әлімақын деген бауырларымыз қазақ әдебиетінде осы былтыр өткен форум болды ғой, ауқымды форум, әдеби дүниежүзінің қаламгерлері қатысты. Сол кезде байқап, жаңа сұхбаттардан қарап отырсам, шынымен де олардың ақындары мысалы публицист бір жағынан, екінші жағынан сатирик, үшінші жағынан драматург, содан кейін прозада жазады, өлеңде жазады, балалар әдебиетіне қалам тартқан жан жақты екені көрінеді. Сондықтан неге біздің әдебиетте сондай жаңағы бірнеше жанрда жұмыс істейтін қаламгерлер жоқ деген сияқты сондай сұрақтарға қаламыз. Бізде кейбір замандастарымыз сондай бірнеше жанрға қалам тартып жүрген адамдарды андай қалай еді, жаңағы тыраштанып жазатын немесе
Biz özünün atın çıkarğısı gelip jürgen adam retinde kabıldap kalatını var. Biz onday oydan arılığımız gerek. Ütkönü mümkündüğün kelse barlık janırga kalam terbeu gerek. Meselen bizden Alaş arıstarı, Jusup Bek ağalarımız, Ilyastardı karasan, Mağjandardı karasan barlık janırda enbek etken. Olar okuluklarda da jazgan. Ilyastardın kezindegi balılarga arnap jazgan ölengderi kanday. Poemalar kulaş kulaş. Olardın özü jañağı bir bölek karaytın enbektir. Jäne de onun tiyatr tanuşılık bağıtta jazgan, tiyatrdan kurulup atkan kezde jazgan jaña saraptamalık materialların görsen kadimgi tiyatr tanuşma deb oylap kalasın. Önerdi tereng bilet. Odan keyin dramaturgiyalık şıgarmalar da var. Satiralık enbektir de var. Sonuqtan endi sol ağalarımız sıyaqtı, jan jaqtı bolsaq, әрине, біздің әдебиетіміз байиды.